Таза жеті қазынаның бірі, талғампаз әрі төзім дейді. Оны сақтау, халықаралық деңгейде насихаттау маңызды міндет. Жылдан жерік 25 таза Тасқала ауданында өткен салбурын сайысының көрігін қыздырды. Дәстүрлі іс-шара биыл 6-шы мәрте ұйымдастырылды. Мақсат қазақы тазыны дәріптеу, итбегілердің өзара тәжірибе алысуына жағдай жасау. Қалың қар мен қытымыр аяз қожайынға да, құмай тазға да таңсық емес. Жүйрік иттер топқа түскенде іркілген жоқ. Мұндай бәсекенің берері мол дейді тазы баптағандар. Ұйымдастырушыларға бәріне алғыс айтамыз. Енді мына жігіттер өздерінің қаражаттарымен, өз күшімен осы тазыға жанашырлық білдіріп, ұлттық құндылығымызды жоғалтпау мақсатында осы жолды ата дәстүрді қолға алып жүрміз. Жалпы өскелең ұрпаққа айтатынымыз осы ата дәстүріміз, саятшылық өнер, аңшылық өнер, осы жеті қазынамыздың бірі тазыны дәріптеуге, осында әрмен қарай дамытуға атсалысуға шақырамыз. Тартысты сайыстың бір бөлімінде иттердің аңшылық қабілеті анықталды. Құмай тазылар қоян ұстап, қожайынының қанжығасын майлады. Ақжайық ауданының тұрғыны Асхат Қамешевтің лашын атты тазысы бірінші орынды иеленді. Өзге қатысушылар да сый құрметке бөленді.